Ілмекті калок арқылы жабудың тәсілін сіздерге көрсетіп кетейін. Ол үшін инелердің бәрін мына алдыңғы қатарға шығарып аламыз. Шығарып алғаннан кейін жіпті былай ұстаймыз. Мына жерде мына ілмегіміз тұр. Ілмегімізді шығарайын деп тұрған инемізді артқары ығыстырып, петли уловитель дейді. Ілмекті ілетін крючогымызды кигіземіз. Сосын екінші жағынан шығарамыз. Инедегі ілмекті крючокке шығарып алдық. Содан кейін жібіміз осы жағында тұрады. Колоктың әр жағында. Жіпті ілеміз де крючогымызге мына жағынан шығарамыз. Сонда через колок жабылатын болады дейді ілмектеріміз. Келесі шықты. Инемізді артқа қарай жылжытамыз да крючогымызды сол инеге кигіземіз. Сосын крючокты шығарып, инедегі ілмекті крючокке іліп аламыз. Содан кейін жібімізді крючокке ілеміз де колоктың бер жағынан шығарамыз. Тағы да көрсетіп кетейін. Біздің жібіміз крючокке ілініп тұр. Инені артқа қарай ығыстырамыз. Крючокты инеге ілеміз. Сосын инемен бірге крючокта колоктың ар жағына шығарып, инедегі ілмекті крючокке іліп аламыз да, жібімізді крючокке іліп, колоктың бер жағынан шығарамыз. Тағы да. Бұл закрытие, бұлай жабу, ілмектерді жабылғанда біркелкі етіп, ровно қылып жауып шығады. Инемізді артқа қарай, қолмен инемізді артқа қарай жылжытамыз. Крючокты инеге ілеміз, екінші жағына шығарамыз. Жібімізді іліп, бер жағына шығарамыз. Инені артқа қарай жылжытып, инедегі ілмекті крючокқа ілеміз, сосын крючокпен жіпті алып, кері бер жағына шығарамыз. Инені артқа жылжытамыз, ілмек крючокпен жіпті бер жағына шығарамыз. Осылай етіп, закрытие петель через колок деген осы болады. Бұл біркелкі жабуға көмектеседі. Өте ыңғайлы жапқанға. Қазір мен сіздерге мына жерден колоктан түсіріп көрсетейін қалай шыққан. Мынандай ол біркелкі болып, шетімен дұрыс жаппадым. Біркелкі болып шықты. Көрсеңіздер. Екінші жағы. Осылай болып жауып шығып жатыр. Тағы жауып шығайын. Инені артқа қарай жылжытамыз қолымызбен. Қолымызбен алға шығып тұрған инені артқа қарай жылжытамыз да, крючокты сол инеге іліп, артқа шығарып іліп аламыз, сосын жіпті бер жағына шығарамыз. Қатты тартып, іле берсеңіз, жаба берсеңіз болады. Себебі ара қашықтығы бірдей сақталады осы колоктардың арқасында. Бірі тартылып, бірі бос болмайды. Бәрі біркелкі, ара қашықтықтары біркелкі болып, әдемі жауып шығады ілмектер. Менімен бірге болғандарыңызға рахмет. Осылай етіп, әдемі етіп машинада ілмектерді жауып шығуға болады.